Дильноза Мирзалиеваға кісі өлтірді деген айып тағылып отыр. Ол өзінен 5 жас кіші азаматты пышақтап, бір отбасын қанжылатты деп тергелуде. Жәбірленушінің туыстарының айтуы бойынша күдікті мен баласы 5 жыл бойы қарым-қатынаста болған. Ақырында баламды жауыздықпен өлтірді дейді. Жаңа қыз айтқан 12-де мен дәрет отқа отырған едім. Менің артынан келіп ұстап алды Фарық. Мен сол жерде жаңағыдай неме қылды деген да жаңа. Иә. Сонан кейін атак 5 жылдан бері жүріп жүрген. О қыз менен менің балам 5 жылдан бері тұрады. Ол баламның мүмкін емес. Оны түнде сағат 2-де 12-де келіп ондай жұмыс істеуі. Оның кейін бар 2 күн алдын ортаншы балам күніге әкелген кезде ол қыз күтіп алып жүрген. Сол жерде үйіне кіргізіп жүрген. Ал кейін жаңағыдай сағат 12-де ол қызын айтуынша 12-де жаңағыдай нәрсе болды деген. Одан кейін мен зорлап шаштарынан алып үйге кіріп кеткеннен кейін мен жаңағы отырған жерде столдың үстінде пышақ тұрғаннан кейін мен екінші мәрте мен қинамасын дедім де мен оны ұрып тастадым деген. Алғашқы сот тыңдалымында жәбірленушілер тарапы тергеуде қателіктер кеткенін алға тартып істі екінші рет қарауға жіберуді сұраған. Алайда судья нақты дәлелдер келтірілмесе іс қайта тергеуге жатпайтынын жеткізді. Аса ауыр қылмысты әйел адамның бір өзі істемеген деп ойлаймыз. Сондықтан оны қайтарып қосымша қажетті болған сараптамалар тағайындау сұраймыз. Сол үшін прокуратураға қайтарып, оған қатысты адамдар болған болса, оларды қылмыстық жазаға тартып, оларға айыптау қорытындысын қойып, және қайтып, содан кейін сотқа жіберуді сұраймыз. Болжаммен істі прокурор қайтарамаймыз. Егер сізде нақты дәлелдер бар болатын болса, осы інісінің қатысы бар, оны полицейлер көрді, оның қолында пышақ болды деген сондай сияқты, немесе сондай әңгіме болған, телефонмен сөйлескен естігенбіз деп сондай дәлелдер болатын болса ғана біз жібере аламыз. Қанды оқиға өткен жылдың қазан айында орын алған. 34 жасар Дильноза жанұялы келіншек. Бүгінге дейін медбике болып қызмет атқарған. Нұргүл Жолымбетова, Абзал Тұрабеков, ТВК телеарнасы.